Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Талай тарих толқынынан өтсе де қазақтың қара домбырасы өзінің қадір қасиетін жоғалтпаған. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында ұлттық аспап ұлықталды. Бүгін еліміздің барлық білім ордаларында ұлттық челлендж ұйымдастырылды. Домбырашылар бір мезетте үш күй орындады. Домбыра қазақтың жан серігі, елдің асыл мұрасы, өткен ғасырдың куәсі. Осынау киелі аспап мәдениетіміздің жаңа кезеңінде өзінің айрықша келбетін қайталанбас құндылығын ашқандай. Бүгінде домбырасын жанына серік еткен жастың бірі Айткүл Нығымет. Оны ұлттық аспаппен алғаш таныстырған әкесі. Бүгінде дарынды балаларға арналған мамандандырылған Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 11-ші облыстық мектеп-интернат кешені жанындағы өнер мектебінде тәлім алады. Қазіргі таңда мен және менің інім осы өнер мектебінде оқып білім алып жатырмыз. Және де маған өте қатты ұнайды осында оқыған, себебі мұнда мен өзімнің достарыммен, оркестрмен және де өзімнің домбыра сабақтарыма барып сабақ білім аламын. Ұнататын киім ол сарыарқа. Сарыарқа себебі біздің қазақтың кең даласын сипаттайды және де ондағы сарыарқа күйі адамға рух береді деп айталамын. Кидің тілі бөлек. Күй қазақ болмысын бүкіл жан дүниесімен қоса айшықтап бейнелей алады. Ұлттың мінезі, ерлігі мен өрлігі, халықтың әдет ғұрпы, дархандығы мен даналығы, ерке назы, ұлан байтақ даласы мен табиғаты күйлерде көрініс тапқан. Биыл ұлыстың ұлы күнінде челлендж ұйымдастырылып, қос шекті ұлттық аспап ұлықталды. Бүгін барлық білім ордаларында домбырашылар астана уақытымен сағат 12-де бірдей өнер көрсетті. Домбырашылар және басқа аспапта ойнайтын оркестрлардың ұйымдастыруымен біздер де осы челленджге қатысудамыз. Бұнда мақсат домбыра үнін жалпы қазақ халқының өнерін дәріптеу. Барлық қазақстандықтарды келе жатқан наурыз мерекесімен құттықтаймын. Челленджге мектептің 75 оқушысы мен ұстаздар қатысты. Олар бір мезгілде балбырауын, ерке сылқым, сарыарқа күйлерін орындады. Бүгін қасиетті қара домбыраның көбейінен періштенің лебізіндей боп төгілген күй бүкіл қазақ даласын шаттыққа бөледі. Бұл еліміздің бірлігі мен ынтымағын тағы бір рет бекемдей түсті. Ажар Гүләлиева, Талғат Мұратбаев, Қалыбек Ақрап, Ақжайық телеарнасы.